Биыл өтетін кезектен тыс аттестация барысында қызметіне сай келмейтін полицейлер жұмыстан шығарылады. Бұл туралы Ішкі істер министрінің орынбасары мәлімдеді. Жеке құрам арасында тәртіпті күшейту шаралары үнемі жүргізіледі. Егер полицейлер заңсыз әрекеттерге барып жатса, онда өзіндік қауіпсіздік және кадрлық бөлім қызметкерлері ертерек анықталмаған үшін жауап береді. Будем как раз руководителей. Жеке құраммен жұмыс істеуге бірінші кезекте жауапты орта буын басшыларын тексеріп, аттестациядан өткізіп, талапқа сай келмейтіндерін жұмыстан шығарамыз. Полицейлер заңсыз әрекеттерге барса, онда өзіндік қауіпсіздік қызметі мен кадрлық бөлімше қызметкерлері осы адамдарды ертерек анықтамаған үшін жауап береді.